Ya meclisin jana kuram talqlaudı armen qaray jalgastıramız. Studiyamızdın bugünkü qonağı meclis deputatı Ünzila Şapaq qızı. Ünzila Şapaq qızı waqt bölüp studiyamızğa kelgeniñizge köp rahmet. Alqaşqı sessiya ötti. Prezident biraz mindetterdi, tapsırmalardı aytti. 8 naqtı mindetti körsetip berdi. Endi osı usta meclisin jana kuramdan jalpı qanday jana kuramı qanday bağıttar boyunca jumıs istew kerek, nege basımdıq beruw kerek dep oylaysız? Ya Hayırlı keş. Bugün endi 8-ci şakırlım birinci jumısın bastadı. Mäjlis jiyınında jaña prezidenttiñ aytqan tapsırmaların olar en bastı prioritet qıp ustanadı. Sonıñ içinde endi jaña barlığımız estidik qoy. Bir saatqa joq prezident jalpaq ädemi tilmen tüsündürip aytıp berdi. Osı bağıttardıñ barlığın ustanamız. Sonıñ içinde osıñ qatıstı заңнамаларға өзгерістер мен толықтырулар енгіземіз, жаңа заң жобаларын талқылап қабылдаймыз. Осы бағыттардың ішіндегі ең негізгісі бұл адам құқығын механизмін күшейту туралы мәселе көтерілді. Демек, мысалы айтайық, жаңа біріншіден айтты ғой, жаңа бизнес белсенділігін арттыру дейміз, иә? Қала жалпы қалада бизнес белсенділігі артып келе жатыр. Жастар өте жақсы бизнес өздерінің белсенділігін танытып келе жатыр. Ал енді ауылды жерлерде бұл мәселе өте ауыр. Ауылды жердегі адамдарға оны оқыту керек, тоқыту керек, үйрету керек. Соған байланысты болар, жаңа біздің өзіміздің Аманат партиясының бағдарламасында да көрсетілген бизнесті басынан бастап аяғына дейін детальды түрде үйретуді жазып қойғанбыз, сондықтан бұл мәселе жүргізіледі. Екіншіден тағы тоқталатын болсақ, мына өзіміздің жергілікті өнімді шығару, оны арттыру жергілікті өнімді. Демек, яғни өндіріс саласына да біршама қолдауларды жүзеге асырылады. Соған қатысты жергілікті өнімнің емечісіне қатысты жергілікті өнімге қойылатын салықтық талаптарға байланысты, оны жеңілдетуге байланысты осыған негізделген заңнамаларға өзгерістер енгізіледі. Жалпы экономикалық мәселеге көп көңіл бөлді президент, байқайсыз? Иә, экономикалық мәселеге өте көп көңіл бөлді. Ол негізді ғой енді жаңа біздің мына сайлау алды бағдарламаны жасағанға дейін көп жүріп елді мекендерді аралаған кезде біріншіден көзіміздің жеткені біздің ауылды жерлерде шалғай жерлердегі тірлікті көтеру керек екеніне әбден көзі жетті деп ойлаймыз. Сондықтан да әрбір тұрғындардың жалпы қалтасын көтермейінше, олардың экономикасын көтермейінше басқа реформаларды жасау оңай болмайды. Дегенмен президент реформа әрі жалғасатынды айтып кетті. Әрі қарай барлық салаларда реформа жалғасын табады. Демек, бір ғана сала алға жүріп, қалған салалар тоқтап қалады деген ой жоқ жерде. Ünzila Şapaq қызы, өзіңіз енді құқықтанушыз, осы салада біраз еңбек еттіңіз, адам құқығы дедіңіз жаңа президент айтқан, осы салада енді құқық жөнінде қандай мәселелерді көтеретін боласыздар? Президенттің бүгінгі айтқан сөзінде де ең негізгі бастау неде тұр? Адамның құқығын бұзбау. Адам заңның алдында тең болу туралы нақты айтылды, яғни сотқа жүгінген кезде және басқа да өзінің құқығын қорғайтын механизм кеңейтілген болу керек, толық қол жетімді болу керек мәселесі көтерілді. Біз бұны бұл бойынша барлық заңдарды, біздің алдымызға келетін заңдарды, заңның жобаларының барлығына бірінші кезекте құқықтың үстемдігін бас қоямыз. Көбінесе мына халықта түсінбей жатады, мамандарда түсінбей жатады. Заңның үстемдігі емес, жалпы қоғамда қазір міне біз нақты азаматтық қоғам қалыптастырып келе жатырмыз. Азаматтық қоғамда, құқықтық мемлекетте адамның құқығы бірінші кезекте тұру керек. Яғни теңдік, әділдік қағидасы үстем болу керек. Осыған негізделген заңдар қабылданады, заңдардың барлығы осы қырынан қарастырылатын болады. Екіншіден, конституциялық соттың өзі, біз енді мына реформаны, үлкен конституциялық реформаны енгізген кезде үлкен бір бағыт бұл конституциялық сотты енгізу болды. Ол кезде де біз көп талқылаған болатынбыз. Неге деп? Бұл сотқа, әділ сотқа азаматтардың қол жетімділігін жеткізу болатын. Міне, өздеріңіз білесіздер, конституциялық сот жұмыс жасай бастады. Көп деген азаматтардың берген өтініштерінің ішінде заңның осал тұстары шығып жатыр.
Ол дәлелденіп шешімдері қабылдана бастады. Демек, заңның ішінде де конституцияға сәйкес келмейтін тұстар бар екені анықтала бастады. Енді біздің депутаттардың алдына қойылып отырған мақсат не? Заңды қабылдаған кезде, оны конституциялық тұрғыдан қарауымыз керек. Конституцияда көрсетілген құқықтар мен бостандықтарға нұқсан келтірмейтін болу керек. Әйтпесе ол заң қабылданып кетеді, одан кейін жүзеге асырылып кетеді, одан кейін барып конституциялық сот арқылы қайтып қалпына келтіру дегеніміз, бұл үлкен жолда алады, үлкен шығында алады, біраз адамдардың құқығына нұқсан келтіреді. Заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің құрамындасыз, осы комитеттің алғашқы отырысы өтті, оның құрамында белгілі ел арасында жүрген жаңағы заңгерлер, құқықтанушылар бар. Солармен бірігіп нақты қандай мәселелерді көтереміз деген жоспар бар, жалпы комитет қандай бағытта жұмыс істейді? Рахмет. Я бүгін бірінші комитетіміз жалпы бүгін толығымен жасақталды. Депутаттар өзінің еркімен комитеттерге бөлінеді. Олар өздері өтініш жазып комитеттерге барады. Біздің комитетке заңнама сот құқықтық реформа комитетіне 14 депутат келіп отырды. Біздің ұстанатын заңдарымыз болады. Біріншіден конституция, екіншіден парламент және оның депутаттарының мәртебесі туралы заң, сосын кейін мәжілістің регламент. Осындай негізгі заңдарға негізделіп отырып жұмыс жасаймыз. Бұл комитетті жаңағы құқық қорғау органдарына қатысты, сот әділдігіне қатысты және басқа да адам құқықтарына тікелей байланысты заңнамалар біздің комитет арқылы өтеді. Сондықтан осы заңнамалардың жобасын қараймыз, осы заңнамаларға қатысты өзгерістер мен толықтыруларды енгізуді қараймыз. Бүгін жалпы жиналысқа келген кезде бір ойлайсың ғой, жаңадан келдік, жұмыс жоқ шығар, жаңадан заң кеп түсетін шығар десек, бүгінгі біздің комитетіміздің төрайымы біздің бірінші отырысымызда айтты, қазір бізде 9 заң жобасы жатыр. Ертең таңертең сіздерге осы 9 заң жобасын бөліп таратып береміз деді. Тізімдерін арып қарасақ, өте үлкен заң жобалары жатыр. Соның бірі мысалы айтып кетейін. Азаматтық кодекске өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы, және көші-қон туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы, атқарушылық сот ісін жүргізуге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы деген сияқты. Кәдімгі біздің күнделікті өзімізге азаматтарға қажет заңдарға дайын жатыр. Ертеңнен бастап жұмысымызды бастаймыз. Нұржила Шапаққызы, уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет. Президенттің бүгінгі жиында айтқан сөзіне де, депутат болу бұл биік мансап емес, бірінші кезекте жауапкершілік, халық қалаулылары осы мәселені ұмытпайды деген үміттеміз. Көп рахмет, амандықта жүздесейік, жұмыстарыңызға жеміс тілеймін.